Сәлем, сәлем, достар! Көңіл келерін қалай эфирде кел ойнайық бағдарламасы. Және де бүгін қандай айдар екен біліп отырған шығарсыңдар. Я-я-я, бүгін тұлғамен танысайық айдары. Және де бүгінгі бағдарламамызда мен сендерге балалар жазушысы Омар Сейітжан атамыздың балалық шағы және де шығармашылығы туралы қызықты ақпараттармен бөлсем. Сол себепті арнамыздан алыстамай бізбен бірге болыңдар. Ал олай болса біз бастаймыз. Ең әуелі ойын шартын таныстырып өтейін. Біз бүгін сендермен бірге 16 яшық ойынын ойнаймыз. Ойын шарты әдеттегідей, менің қасыма 16 яшық шығады. Сендер өздерің қалаған яшықтарыңды таңдай аласыңдар. Мысалы, 9-шы яшықты таңдасаңдар, оның ішінен құрастырма шығу мүмкін. Егер құрастырма шықса, онда құрастырманың екінші сыңарын табуларың керек. Егер сыңарын дұрыс тапсаңдар, бір ұпайға ие боласыңдар. Осылайша 5 ұпай жинауларың керек. Егер 5 ұпайдың барлығын жинасаңдар, ойының жеңімпазы атанасыңдар. Сондай-ақ сендерге 5 мүмкіндік беріледі. Егер жаңағы құрастырманың сыңарын дұрыс табалмай жатсаңдар, мүмкіндіктерің азая түседі. Ойын шарты түсінікті болса, бізге хабарласыңдар. Байланыс нөмірлеріміз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Хабарласыңдар, қоңырауларыңды асыға күтеміз. Ал достар, достарымыздан сұрап білейік, жаңа жыл мерекесін қалай қарсы алды екен. Ал дәл қазір хабарласып үлгерген досымыз бар, қоңырауды қабылдайық. Сәлем, сәлем, досым. Сәлем. Сәлем, есімің кім? Сәлем, Лесбек Ерасыл. Лесбек Ерасыл, иә? А, Үмітбек, иә? Иә. Есімің Үмітбек пе, әлде Ерасыл ма? Ерасыл. Ерасыл, иә? Ерасыл, жасың нешеде? 7.5. Жақсы, жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Ал мерекені қалай атап өттің? Мерекеде не істедің? Ата-анаммен өттім. Ата-анаммен өткіздің, иә? Жаңа жылдық шыршаға қатыстың ба? Иә. Иә, негізі жаңа жыл мерекесінде барлық ата-анасы, барлық балалар өзінің ата-анасымен жаңа жылды өткізеді, иә? Яғни барлық отбасымен бірге, иә? Үйде жаңа жылды қарсы алады, солай ма? Иә. Ал жаңа жылда қандай сыйлық алдың? Машина. Жаңа жылда қандай сыйлық алдың? Машина. Көлік, ойыншық көлік пе? Иә. Аха. Негізі жаңа жылдың ең басты ерекшелігі ол балалардың барлығы сыйлық алады, солай емес пе? Саған сыйлық алған ұнай ма? Иә. Маған да ұнайды, ол барлық балаға ұнайды, солай емес пе? Ал олай болса ойынды бастайық, мен саған сәттілік тілеймін. Мүмкін бүгінгі ойының жеңімпазы да атанатын шығарсың, иә? Сосын тағы да сыйлық аласың, солай ма? Ал олай болса ойынды бастайық, мінекей қасыма 16 яшық шықты. Мерекелік көңіл күймен ойынды бастайық, сәттілік тілеймін. Ал қай яшықты таңдайсың? Үшті. Үш. Үшінші яшықтан көлік шықты. Көліктің сыңарын бірден таба аласың ба? Он. Он. Жақсы ашайық. Жоқ, сәйкес келмеді. Ішіне құлыншақ шықты, бірақ ашылған суреттерді есіңде сақтап отыр, жарай ма? Ал жақсы, 4 мүмкіндігің қалды. Енді қай яшықты таңдайсың? Бір. Бір, ашылсын. Бірінші яшықтан шар шықты. Иә, енді шардың екінші сыңарын қайдан табамыз? Сегіз. Ау? Қай яшықта деп ойлайсың? Жетінші яшық. Жетінші? Сегіз. А, сегізінші яшық. Ашамыз. Құрастырма шықты. Жоқ, сәйкес келмеді. Үш мүмкіндігін қалды. Мұқият бол. Енді қай яшықта ашасың? Он үш. Он үш. Жақсы ашайық. Балапан, біз балапанды әлі де кездестірмедік, бірақ сен енді ашылмаған яшықтарды ашырай ма? 15. 15, ашайық. О, керемет сәйкестік, жарайсың, бір пайға ие болдың. Аха, ал енді келесі қай яшықты таңдайсың? 10. 5. А, 5, жақсы ашайық, 5-ші яшық. Көлік. Біз көлікті ойының басында көрдік. Қай яшықтан көрдік? Үш. Үш. Ашылсын.
Көлік мен көлік! Керемет! Жарайсың! Екі пайға е болдың, үш пай жинасаң, ойының жеңіпазы атанасың, білесің ғой, е? Ал, мен саған сәттілік тілеймін, себебі сенде әлі де үш мүмкіндік бар, мүмкіндігіңді тиімді пайдалан. Ал, қай ашты ашамыз? Төрт. Төрт. Төртінші ұяшықта, домбыра ұяшықта. Домбыраны әлі кездестірмедік. 12. 12, е? Иә. Жақсы ашайық. Киіз үй шықты, сәйкес келмеді. Жақсы, екі мүмкіндігің қалды. Мұқият ойлан жүре ма? Ерасыл. Ал? 11-ші яс. 11. Ашылсын. Ішіне не шығады екен? 11-ші яшық. Сағат. Сағат мені тап деп тұр. Енді тауып көрекші сағатты. Себі бұл саң тап деп тұр. Ал, қай ашты деп өлесің? Ау? 9. 9. Жақсы ашайық. Жол сәйкес келмеді, шар шықты. Айпақша, Ерасыл, біз шарды бір яштан көріп едік қой. Қай яштан көрдік? Бір, бір, бір. Бір, иә, бірінші яш шықта. Шар, және де? Тоғыз. Аха. Бір мен тоғыз. Шар мен шар, керемет. Үш пайға е болдың, және де бір мүмкіндігің бар. 14-ті саңындай. 14-ші яшық. Жақсы ашамыз. Сағат. Біз сағатты көрдік. Е? 11. 11. Ашамыз. Сағат пен сағат. Керемет жарайсың. 4 пайға е болдың. 1 пай жинасаң ойының жеңімпаз атанасың. Сонда яқы бір мүмкіндігің бар. Мен саған айттым ғой, сен тағы да сыйлыққа е боласың. Е? Да. 7. 7. Ашылсын. 7. Құншақ. Құншақты көрдік бе? Меніңше көрмеген сияқтыңыз, е? Әлдемен ұмытып қалдың ба? Ал? Қай ашта деп ойлайсың? Жеті. Ау? Біз жетіні аштық. Ішіне құншақ шықты. Енді құншақтың екінші сыңарын табуын керек. Ашылмаған аштарды ашай. Қандай ашықты біз ашқан жоқпыз? Он. Он? Жақсы ашайық. О, керемет, жарайсың, ойының ең алғашқы жеңімпаз атандың, Ерасыл. Мен саған айттым, сен керемет сыйлыққа ие болдың, және де бір мүмкіндігің бар. Себебі бір мүмкіндігің қалса, ойынды әрі қарай жалғастырамыз, білесің ғой, е? Ойының шарты сондай. Е. Қай ашты ашамыз? Е? Екі. Екі. Ашылсын. Домбыра, домбыраны біз қай аштан көрдік? Төрт. Төрт. Ашамыз. Домбыра мен домбыра. Алты пайға е болдың, жарайсың, Ерасыл. Ал енді соңғы яшықтар. Он алты. Он алты. Ішінен құрастырма шықты, және де құрастырманың біз сыңарын көрдік, е? Ойын барысында. Сегіз. Сегізінші яшық, және де құрастырма мен құрастырма. Сондай қалты мен 12-ні ашамыз. Кейзей мен кейзей. Жарайсың, Ерасыл. Сен бүгінгі ойымызды 8 ұпаймен, және де бір мүмкіндікпен аяқтадың. Керемет, келіп өзіңнің тамаша сыйлығыңды алып кет. Ал біздің мекен жайымыз Астана қаласы. Қонаев көшесі 4, Қазы медиа орталығы Балапан телеарнасы. Достар, біздің байланыс нөмірлеріміз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Хабарласыңдар, қоңырауларыңды асыға күтеміз. Ал, олай болса, біз бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Достар, мен сендерге Омаров Сейітжан атамыздың өмір баяны туралы қысқаша айта кетейін. 1907 жылы Ақмола облысы Атбасар ауданы Кергетас ауылында дүниеге келген. Әкесінен 7 жасында жетім қалған жеткіншек өз ауылындағы бастауыш сыныпқа барып, ең алғаш сауатын ашады. Ал одан кейін Атбасар қаласындағы 7 жылдық орыс татар мектебінде оқиды. 1932 жылы Қостанай халық ағарту институтының екінші курсына қабылданады. Бір жыл өткеннен кейін журналистика қызметін атқарады.
Ал 1934-1935 жылдар аралығында облыстық және де республикалық баспасөз беттерінде автордың жырлары жиі-жиі басылып отырған. Достар, сендер білесіндер ме, Сейітжан атамыздың тракторшы колхоз шаттығы нан атты өлеңдерінде ең алғаш құрылған ауылдардың, яғни қазақ ауылдарының өмір тіршілігі мен, яғни тұрмыс тіршілігі, сондай-ақ шаруа ұжымдарының қажырлы еңбегі туралы жырлаған. Ал дәл қазір хабарласқан досымыз бар, қоңырауды қабылдаймыз. Алло, сәлем-сәлем, досым. Сәлем-сәлем. Сәлем-сәлем, есімің кім? Серқазықызы Сабира. Сабира, иә? Иә. Жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Иә. Рахмет. Жаңа жылды қалай тойладың, қалай қарсы алдың? Ата-анаммен қарсы алдым. Ата-анаммен бірге қарсы алдың. Жақсы қарсы алдым. Қандай сыйлық алдың? Мен шахмат алдым. Шахмат? А, демек сен шахмат үйірмесіне қатысасың, иә? Жоқ. А, демек үйленіп жүрсің, иә? Шахмат ойнаған саған қызық, солай ма? Хоббиң, иә? Иә. Аха, жақсы. Ал бүгін біз бүгінгі бағдарламада қандай тұлғамен танысудамыз? Біз бүгін Омаров Сейітжан атамызбен танысудамыз, иә? Иә. Ал бүгінгі бағдарламамызды соңына дейін көр, себебі мен бүгінгі бағдарламада Омаров Сейітжан атамыздың қызықты мәліметтер айтамын, иә? Жарай ма? Иә. Жақсы. Ал ойыншықпен танысың ба? Ау, иә, таныспын. Жақсы, онда ойынды бастайық. Мен саған сәттілік тілеймін. Иә, қай ұяшықты ашасың? Мен бірінші ұяшықты таңдаймын. Бірінші ұяшықты таңдайсың. Ішінен көңілді шар шықты. Екінші көңілді шардың сыңары? 9. 9. Ашайық. Ха, сәйкес келген жоқ. Ішінен домбыра шықты. 4 мүмкіндігің бар. Үшінші ұяшықты таңдаймын. Таңдайсың, иә, үшінші ұяшықты. Ішінен көлік шықты. Көліктің екінші сыңары? 8. 8 деп ойлайсың. Ашайық. Ішінен құрастырма шықты, сәйкес келмеді. Иә, келесі қай ұяшықты таңдайсың? 10. 10, иә? Оныншы ұяшықтан балапан шықты. Балапанның екінші сыңары? 12. 12 деп ойлайсың. Ашайық. Жоқ, ішінен сағат шықты. Тағы сәйкес келмеді. Екі мүмкіндігің қалды. Әлі бір суреті дұрыс тауыққан жоқсың, сондықтан мұқият ойлан, жарай ма? Иә. Себебі екі мүмкіндігің бар. Таңдаймын. Екінші ұяшық. 2. Кейзи. 5 деп ойлайсың, иә? Жақсы, ашайық. Жоқ, көлік шықты, тағы сәйкес келмеді. Сабира, сен осы ашылған суреттердің барлығын есіңде сақтап отыр. Себебі бар болғаны бір мүмкіндігің қалды. Мен 3-ті таңдаймын. 3. Ашылсын. Көлік, және де көліктің екінші сыңары? 5. 5. Ашылсын. Көлік пен көлік бір пайға е болдың, бір мүмкіндігің бар. Иә? Мен 14-ті таңдаймын. 14-ші ұяшықты таңдайсың. Жақсы, ашайық. Домбыра. Домбыраның екінші сыңары? 9. 9. Ашамыз. Домбыра мен домбыра. Керемет. Келесі таңдауың? Келесі таңдауым 15. 15. Ашамыз 15-ші ұяшықты. Ішінен киіз үй шықты. Жақсы, енді киіз үйдің екінші сыңарын тауып көрейік. Қай ұяшықта деп ойлайсың? 16. 16. Ашамыз. Құрастырма шықты, сәйкес келмедім. Өкінішті, сен ойымызды екі ұпаймен аяқтадың, бірақ сен көңіл күйіңді түсірмем, бізге тағы да хабарлас. Сол кезде бәлкім жеңімпаз атанатын шығарсың. Ал достар, біздің байланыс нөміріміз 95-55-88-95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Хабарласыңдар, қоңырауларыңды асыға күтеміз. Ал енді достар, мен сендерге Сейітжан атамыздың піскен алма атты әңгімесі туралы айтып берейін. Өте қызық әңгіме, сол себепті мені мұқият тыңдаңдар.
ертеден жетсу өңірінде бір шал мен кемпір өмір сүрген екен. Ол шалдың баласы болмаған. Сол себепті олар өзінің кішкентай бау-бақшасында алма ағаштарын өсірген. Сол алма ағаштары арқылы күн көріп, алма ағаштарын баптап жүрген. Ал демалыс уақытында қолдары босаған кезде көршідің балалары келіп, шал мен кемпірге алма ағаштарын баптауға көмектеседі. Және де ол балалардың ішінде базар деген бір жалқау бала болған. Ол өзінің достарына қосылмай үнемі шетте жүреді. Әр қашанда бір талдың астында жатып ұйықтағанды жақсы көреді. Ал міне осы базардың қылығы достарына ұнаған жоқ. Ал бірде базар шалдың бір ағашының түбінде ұйықтап жатқан кезде шал келіп оны оятады да, әй базар тұр, ал сен үшін қандай тамақ ең дәмді болады деп сұрады. Сол кезде базар сасқалақтап қалды да, түсінбей дәмді әзірленген тағамдардың барлығы дәмді болады деп жауап берді. Сол кезде шал базарға, базар сен қателесесің. Тағамдардың барлығы дәмді бола бермейді деп жауап қайтарды. Сен одан да ұйқыңды ашып тұра ғой деді. Сол кезде базар, ата сіз не айтып тұрсыз, мен сізді түсінген жоқпын деді. Ал атасы болса, ешқандай шал, яғни жауап қайтармай кетіп қалды. Неке достар, және де осындай қызықты әңгіме. Бұл әңгімеден біздің түсінігіміз бойынша, яғни шал бұл жерде базарға еңбек туралы айтып тұр. Яғни сен еңбектенсең, өз еңбегімен дәмді тамақ тауып жейсің. Яғни еңбекті, яғни еңбегімен тапқан тамақ дәмді болады деген бұл мәтінде. Неке достар, көрдіңдер ме, Сейітжан атамыздың барлық әңгімелері өте қызықты. Сол себепті сендерге оқуға кеңес беремін. Достар, жалқаулыққа жол жоқ. Сол себепті жалқау болмайық, жарай ма? Ал бүгінгі ойымыздың жеңімпазы ол кім, білесіңдер ме? Иә? Жақсы достар, бізде бағдарламаның соңында оны айтатын боламын. Бізде әлі де уақытымыз бар екен, сол себепті қоңырауды қабылдайық. Иә, сәлем досым. Иә, сәлем. Досым. Ой, өкінішті, бізде байланыс үзіліп кеткен сияқты. Достар, мен сіздерге ескертем. Бізге хабарласқан кезде теледидардың дауысын азайтыңдар, жарай ма? Олай болса, тағы да бір қоңырауды қабылдайық. Сәлем досым. Бізден бірге байланыста кім екен? Естіп тұрсың ба мені? Жаңа жыл мерекесін қалай қарсы алдың? Я, сұрап білейік, қандай сыйлық алды екен? Досым, бізбен бірге байланыста барсың ба? Достар, мен сендерге ескертемін. Бізге хабарласқан кезде міндетті түрде телефон нөмірін дұрыс теріңдер, және де телефон қасына жақын анық сөйлеп, теледидардың дауысын азайтыңдар, жарай ма? Жарай ма? Аха. Сәлем, досым. Сәлем. Сәлем, есімің кім? Дамира. Дамира, жасың нешеде? 9-да. Жаңа жыл мерекесін қалай қарсы алдың? Жақсы. Жақсы. Ал ойыншықпен танысың ба? Иә. Олай болса, ойынды бастайық. Сәттілік тілеймін. Қазір қасыма 16 ұяшық шығады. Шықты. Қай ұяшықтан бастаймыз? 3-ші. 3. Ашылсын. Көлік. Көліктің екінші сыңары? 2. 2. Ашамыз. О, керемет. Көліктің көлік. Әлі де 5 мүмкіндігің бар. Келесі таңда 10? 5. 5. Ашылсын. Үшінен кейзей шықты. Кейзейдің екінші сыңары? 6. 6. Үшінен құлыншақ шықты. Сәйкес келмеді. Келесі таңдауың? 8. 8. Ашамыз. Кейзейдің екінші сыңары? 5. 5. Керемет, 2 пайға е болдың. Жарайсың, 4 мүмкіндігің бар әлі де. Келесі таңдауың? 10. 10. Ашылсын. Сағат! Сағат зылдап тұр, мені тезірек тап деп тұр. Ал, олай болса табайық. 9. 9 ашамыз. Жоқ, балапан шықты, сәйкес келмедім. 3 мүмкіндігім бар. 12. Жақсы. Я, 12-ші яшық, я? Я. Ашамыз. Балапан-балапанның екінші сыңары? 9. 9, я. Жолың болуды, жарайсың. Үші пайға е болдың, 2 пай жинасаң, ойының екінші жеңімпазы атанасың. 14. 14.
14 яшта шар шықты, шардың екінші сыңары? 16. 16-да деп ойлайсың. Үшінен құрастырма шықты, сәйкес келмеді. Екі мүмкіндігің қалды, келесі саңдауың? 7-ші яшық. 7. Ашамыз. Құрастырма. Құрастырманың екінші сыңары? 16-ші яшық. 16-ші яшық. Құрастырма мен құрастырма. Керемет. 4 ұпайға ие болдың, және де келесі таңдауың? 11-ші яшық. 11-ші яшық. 11. Домбыра. Домбыраның екінші сыңары? 15. Ау? 15-ші яшық. 15-ші яшық. Ашайық. Керемет сәйкестік. Домбыра мен домбыра. Және де ойыны жеңімпаз атандың. Екі мүмкіндігің бар. Қай яшықтарды ашамыз? 13. Ашылсын. Иә, ішінен құлыншақ шықты. Құлыншақтың екінші сыңары? 6. Құлыншақ пен құлыншақ. Және де келесі таңдауың? 4. Шар. Шардың екінші сыңары? 14. 14. Ашамыз. Шар мен шар. Және де бір мен онда ашамыз. Аха, сағат пен сағат шықты. Ойыныңызды 8 ұпаймен және де 2 мүмкіндікпен аяқтадың. Жарайсың, ойының жеңімпаз атандың. Ал, достар, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Жаңа жыл мерекесі тағы да құтты болсын. Ал, менің әзірге айтарым осы, қоштаспаймын, тек келесі кездескенше. Сау болыңдар!